Ал таразда өлілердің зиратын қирататындар көбейді. Қарақшылардың құныққаны соншалық қабірдің астындағы шойынға дейін алып кететін болған. Бұл сұмдық жайтты айтып жұрттың дабылға қатындайы бар. Өйткені бір аптаның өзінде 12 ұры қолға түскен. Ең сұрақысы ұсталғанымен бір ай өткен соң қайта әдеттеріне басады. Себебі біздегі қолданыстағы заң вандалдарға шектеу қоя алмайды екен. Бұл зиратты күту емес, күзету қиын болып тұр. Аумағы 140 гектар, қорымдағы 200 мың қабірді 35 адам бақылайды. Бірақ бұл әрекеттерінен әккі вандалдардың айласы асқан. Міне мысал, 7 қорымның қоршауын көлікке тиеп жатқан мына адамдар ұрлық үстінде ұсталған. Такси где поймали, спрашиваю? Абайсын, кирей. А он что там стоит? Сколько заплатили? 5000. Әр уақытта қорлаудан қорықпағандарды жазада қорықта алмайды. Бар болғаны шығын көлеміне қарай мардымсыз айыппұл төлеп немесе қоғамдық жұмысқа тартылумен шектеледі. Айып тым жеңіл болғандықтан қабірден темір ұрлауға қайта келеді. 40 жыл бойы осы бейітте қызмет етіп вандалдармен күресе шаршаған Қадырхан Абдуллаев қорымды қорлаушыларға жазаны ауырлатпай жағдайды бақылау бекерлік дейді. Мен өтінішім бар, мына заңда мына осындай жерді қорлаған адамдарға заңды күшейтсе. Онсыз бұл тоқтамайды. Қорым қиратушылар құлыптасқа қызықпайды. Көздегені қабірдің бетіндегі шойын темір. Ал оны қабылдайтын кәсіп иелері темір терсектің қайдан келгеніне бас ауыртпайды. Мына бейіт басынан шыққан 80 келі шойынды бар жоғы 1500 теңгеге бағалады. Участились случаи того, что вот именно с кладбища воруют вот такие оградки и сдают. Вы же не знаете, складывающие это или нет? Ну, то есть вы определяете на глаз, да? А так вообще не берется. Зират күзетшілері вандалдар үшін бір бейітті бүлдіру үшін 8 минут жеткілікті дейді. Құныққандары сонша бұрын тек түн ішінде тонаса, бүгінде тапа-тал түсте қорымнан темірді қолды қылушылар көп. Нашақормен ішімдікке салынғандардың арсыз кәсібімен қорым күзетшілері күресе алмайтындарын жасырмайды. Сондықтан құзырлы орган қызметкерлері бұл жайттан құлағдар болса деп тілейді. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.